1811 жыл шамасында, 12-ші жыл менен арасында, Саврилович дейтұғынбай отырған нинандырып қаласында, оншалық зор қала емес отар екен, зор салты ғой ондайды қала деген, қарыз бергіш ашық жүз қонақшыл бай сол жерді емденіп қылған мекен. Прасковья Петровна бәйбішесі, оның да түгеледі әр немесі. Сонда келіп карта ойнап сауық салып, қызық күндер өткізген көршілесі. Қызы Мария Бексылу хама депті, сол жылы 17-ге жасы кепті. Оны көрген бозбала ынтық болып, Дариғай осы қызды алсақ депті. Қонақтың келуіне мынау себеп, ойнайым қарз алам қыз көрем деп. Ең болмаса маңдағы көрші ауылдың кедейлері тояды нанынан жеп. Марияға болса дағы әркім құмар, байға батып айта алмай жүрген шығар. Сол кезде отпеске алып қайтқан екен Владимир дейтұғын жас офицер. Ол дағы осы баймен араласып, Мариямен бір-біріне болған асық. Күндіз түні сол үйге келе берді, кете алмай қыз қасынан онша қашық. Бұл сырды бәйбіше мен байда білді, екеуін жолықтырмас айла қылды. Владимир келгенде кекеп мұқап, мысқылдап айта берді қайдағыны. Жарқыным сиреп келіп, әңгімелес, бұл қора солдаттардың лагері емес. Ертеңді кеш есікті босатпайсың, сандалғанды еш адам мақұл демес. Бей уақытта қақпаны тарсылдатып, эпалетін медалін жылтылдатып. Осындайлар тыныштық бермеді ғой, етегінен қылшын қылтылдатып. Қалтасының бостығын мұтып кетіп, әскерімсіп төбесі көкке жетіп, мұны неге соғысқа жібермеген, әр қақпада қойғанша тентірентіп. Жас ерге қатты батты бұл екеуі, менсінбей байлық айтып кедейдеуі. Не бұзылған шіркеуде, не тоғайда, жасырынып жолығып жүрдекеуі. Шын махаббат жетелеп екі жасты, күн сайын асықтықтың қызуасты. Атанасы ұнамай жүрсе дағы, некесін қиғызуға сөз байласты. Қосылыспай жалынды жасырғанша, көнбейтін сабырлығы бас ұрғанша, тасалап өзге орында тұрмақ болды, әкесінің ашуы басылғанша. Шадрин деген қышлақта 10 шақырым, білуші еді бір кәрі поптың бәрін. Соған неге қиғызбақ болды екеуі, жалынып берсе дағы біраз ырым. Владимир Шадринге кетпек болды, көшір түнде қызды алып жетпек болды. Табыспақ емен ағаш ел жатқанда, пара чегіп Марияны күтпек болды. Түн болған соң Мария дайындалды. Бірге өскен малай қызын қасына алды. Шкаф айна столға амандасып, шамаданға киімін түгел салды. Хат жазды атанадан кешу сұрап, асықтық әкеткенін айтты жылап. Конвертке екі жүрек сурет салды, сыртынан тұрғандай ғып от шашырап. Хат тастап, иесіз үйге амандасып, жөнелді бақша жақтан есік ашып. Қараса алай түлей қатты боран, қалың қар жердің бәрін қалған басып. Мал тығып, жүре алмады қарға батып, ысқырған бір дыбысқа келе жатып. Шанаға екі қызды отырғызып, көшірде жүріп кетті сырылдатып.
Күшейді соққан боран барған сайын, сүйтсе де көшір білді жүру жайын. Бұл қыздар сол бетімен бара тұрсын, Владимир қайткенін баяндайын. Шадринге Владимир күндіз барған, попы да көәсі да дайындалған. Паратын Марияға жіберген соң, өзінің жегуіне бір аталған. Шадринге түн болған соң тағы жүрді. Шанасы қарға кіріп аударылды. Жөндеп алып тағы да айдаса да, тұңғиық түпсіз боран адастырды. Адасып, ат болдырып, басы қатып, кез болды бір қышлаққа келе жатып. Шадрин қайда, ат бар ма деп сұрады. Шеткі үйдің терезесін тықылдатып. Шадрин деді, 10 шақырым шамасында. Атым жоқ, басшы жалдап аласың да. Жатсаң үйім басшы алсаң кісім бар деп. Шам жағып, ала шықты баласында. Бала бастап жөнелді таяқ алып. Таяқпен жол қарайды қарға салып. Сағат қанша болды деп сұрап еді. Бала айтты, қалды ғой деп, таңда қалып. Шадринге таң біліне азар жетті. Балаға ақша беріп рұқсат етті. Шіркеудің шамы сөніп қалған екен, сондықтан поп үйіне тура кетті. Ол барып біле тұрсын поптың жайын. Бұл сізді осы менен тоқтатайын. Екеуі оянған соң не қылды екен, айталық бәйбіше мен байдың жайын. Саврела бәйбіше мен ерте тұрды, малайы дайындады самауырды. Шай іштеп атанасы шақырған соң, қалтырап қаны қашып Мария кірді. Әкесі айтты, қарағым өңің жаман, естіп қалған ба бүгін саған. Мария бір стакан азар ішіп, науқастанып кетіп тұр деді шамам. Ауруы сағат сайын болды жаман, суық өтіп дірілдеп қалшылдаған. Шатасып жүрген тұрған сырын айтып, сандырақтап сөйледі кешке таман. Айтады асықтығы асқандығын, бір үмітке аяқты басқандығын. Некесін қияттығын бір побыз деп, боранды боран демей қашқандығын. Махаббат тұла бойы жеңгендігін, ұрлық неке қиюға көнгендігін. Владимир кез болмай жат кез болып, жарына жол қалмай келгендігін. Өз асығы адасып қалғандығын, жат біреу қапылыста алғандығын. Владимир екен деп некеленіп, көрген соң ол емес деп талғандығын. Сандырақтап ашқан соң әбден сырын, атанасы науқастың білді түрін. Жазылса офицерге бермек болды, тіпті көнбей қойса да онан бұрын. Марияны емдеп еді, доктор келіп, суық деген екен деп дәрі беріп. Бір жұмада науқасы бері қарап, 10 күнде әптен жазылды, жеңілденіп. Бай-бай біше хат жазды офицерге, кешу сұрап жақындық іс қыларға. Өлсем кегім кетеді ішімде деп, жөнді жауап бермеді ол бұларға. Онысы Саврилаға жаман батты, қызына білдірмеді жауап қатты. Сол кезде француз бен орыс шау боп, Бородиннің соғысы болды қатты. Қырылды, француз да орыс тағы. Тарихта бір белгілі іс сол тағы. Күн сайын жазып тұрды газетаға. Өлгенін аты жөнін соғыстағы. Бұл соғыс тамам жанға мәлім соғыс. Көп адам қырғын тапқан заңғар соғыс. Басында француздар Мәскеуді алып, аяғында қашырып жеңген орыс. Бір күні Мария бір газет алды.
Не хабар бар екен деп көзін салды. Владимир соғыста өлгендігін оқыды да шыдамай талып қалды. Аздан соң кірсе дағы ақыл есі. Өртенгендей болып тұр бар денесі. Жығылғанға жұдырық дегендейін аз ғана ауырды да өлді әкесі. Өзі жетім, шешесі жесір болды. Жүрегіне ұмытпас қайғы толды. Басқа облыста бар еді бір отары, бұл жерден көшіп барып сонда қонды. Ондағы тұрғын елдің жастары көп, Марияға сөз салады әркім ептеп. Шешесі уақыт өтпей тий десе де, қызы басын шайқайды, тимеймін деп. Қанды соғыс созылып көпке шейін, француздар шегініп қашты кейін. Орыста қуанбаған жан қалмады, шал кемпір балашаға дегендейін. Құшақтап бауырларын баласында, амандар жамандарға қарасын ба, Марияның сүйген жары Владимир, сүйек боп қалды Мәскеу даласында. Әскерде Бермин деген бір жігіт бар, көп болса 25-те жаста шығар. Ерлік қылып полковник шенін алған, Марияны көріп ода болды құмар. Ішінен Мария да оны ұнатады, күлім деп ашық жүзбен сөз қатады. Асықтығын айта алмай батыр Бермин, әр түрлі әңгіме айтып шұбатады. Күн сайын жақындасып болды сырлас, асықтық жүректегі жанбай тұрмас. Шыдай алмай мақсатын бастаса да, аяғын айта алмайды әдепті жас. Мария айтты, бастаған соң сөз түгенде, оғайын айтқаныңды түгелменде. Бірақ-бірақ дейсіңде тоқталасың, не қылса бір қысталаң бар ғой сенде. Бермин айтты, мен сізге болдым асық. Сізде менің емессіз онжа қашық. Бірақ менің бір үлкен бөгетім тұр. Амалсыздан айтамын сырымда шық. Бойымда қатты қайғы арманым бар. Адасып бір қышлаққа барғаным бар. Танымайтын бір қызбен некеленіп, байғұстың обалына қалғаным бар. Мен білмеймін сол қыздың кім екенін, аты жөні ауылы хәм мекенін. Некесіз ақ жүрмесек жолдас болып, үстіне алалам ба сол некенің. Ей жаным алдайды деп ашулан ба, екі неке сыймайды біздің заңға. Асықтығым шыдатпай айтсамдағы, ар көнбеді некемді жасырғанға. Мария айтты, мен мұныңды оғалмадым, сырыңның үдесіне шығалмадым. Танымасаң қалайша некелендің, сүймей тастап кеттің бе неге алмадың. Бермин айтты, жүрушем жанғайтпай-ақ, сырласыма болмаса некен саяқ. Менің көрген ісімді жан көрген жоқ, жайымды ұқтырайын бастан аяқ. 1812 жыл кіргенде, гусарский полкте едім менде, Вилна деген қалада тұрушы едік, жүрмек болып мейрамды бітіргенде. Жыл мейрамын бітіріп жүріп кеттім, күн бата бір бекетке келіп жеттім. Тамақтанып жайланып болғаннан соң түн ішінде ат жек деп әмір еттім. Жәмшік арыз қылса да қасыма кеп, боран қатты жүруге болмайды деп. Қызмет тығыз жылдам жек деп, адасып азап көрсем өзіме сеп. Соқса да жүріп едім ақыр заман, тіл алмаған жастығым болды жаман. Мұндайда өзен тәуір болады деп, жәмшігім мұз үстімен аттайдаған. Аздан кейін шанамыз қарға толды, адасып біле алмадық жүрер жолды.
Кейде қарға кіреміз, кейде орманға. Бекет түгіл ел табу қиын болды. Бір кезде от көрінді жылтылдаған, қуанып аттайдадық соған таман. Қышлақтың бәрінің де оты сөніп, жалғызақ шіркеудегі поп жатпаған. Шанамыз соған таяу келіп еді. Екеу келіп шіркеуге жүр-жүрледі. Үсті басым қырау боп кіріп едім. Кәрі поп бастайық па балам деді. Адасып келгеніме опық жедім. Өзімде есім шығып тоңып едім. Поптың не деп тұрғанын ұқпасам да, мейліңіз бастаңыз баста дедім. Біреу тұрып таң таяу болды деді. Тез баста міне күйеу келді деді. Поп некенің дұғасын бітірген соң, қыз бен күйеу сүйсін енді деді. Бір қыз отыр бетіне перде салып, поп келді бізге жақын шамын алып. Бетіме қыз үңіліп қарады да, ойбай-ау бұл емес деп қалды талып. Шын масқара болдым деп жаман састым. Ой ойламай шіркеуден тұра қаштым. Жәмшігіме аттыңды тез айда деп, бағанағы ізіммен қайта бастым. Соққан боран ашылып оңды солды. Күн шыға азар іздеп таптық жолды. Сол қыздан көрсем кешу алар едім, аты жөнін білмеуім қиын болды. Өмірінде ол өтеді байға тимей, менде өтемін не келіп бір жар сүймей. Кешілмес бір обалға қалғам жоқ ба, ойласам тұра алмаймын ішім күймей. Бұл сөзге Мария құлақ салады да, мәнісін әбден ұғып алады да. Тағдыр сені кез қылған екен деді, берменге бір анықтап қарады да. Сөзінен ода танып Марияны, елжіреп шықпай қалды әзер жаны. Көңілімнің көзіне елестейді, берменнің кешу сұрап шылағаны.